Süyünşü 14 жасар Марлен табылды. Мен аты жөнім Серік Марлен. Мен Шымкент қаласында жұмыс істеп жатырмын. Істі тоқтатыңыздар. Бұл бала қамауда отырма, өткені ар жағында бір кісілер бұйрық беріп тұрған секілді көрінді дейді. Yeah. Сол рас па әлде өтірік пе? Рас, ой күдесін. Көлік жүрдің ба? Иә. Yeah. Сол бір орталыққа орналасарда жасыңды айттың ба? Иә. Yeah. Қаншада дедің? 16-тан дедім. Саған ақша керек болды ма? Әкешің ақшадан бермеді ә саған сұрауыңа? Бермеген де, шамалы өзім де қысылдым мен. Сонда енді сен сұраған жоқсың ба? Сенің сабағың қайда сенің? Сұрадық қой енді папасына анау Талғат танимын деп тұр ғой. Иә. Сөйтіп бұл айтып отыр, осындай жағдай болды. Папам біледі мен деді. Енді звонда десем мен Асқатаға не қылайын, мен барам деді. Папам біледі, әжем біледі деді. Бұл жерде автокөліктің иесін кәдімгідей айыппұл салдырып, автомойканы жабуға дейін заңды түрде жабуға да болады. Көреміз. Бүгін 19:00-де.